Жабжаңа көпір бүгінде істен шыққан толасыз жауыннан кейін тасыған суға шыдас бермей опырылып түскен нысанның астыңғы жақтауларын толығымен су шайып кеткен. Ауыр салмаққа қауқарсыз күйде тұрған көпірдің тіреуіштері де үгітіле бастапты. Жылда көктем айында болатын нәрсе, бұл ендігізде қайталанады мүмкін де. Сапасын жөндеп салмаса, салған құрылысшылар бұл жерін жігіттері емес, басшылар бұл жерін жігіттері емес. Соның әсерінен бұл. Әйтсе орда басының қой тастарын әкеп төгіп еді, гранит тастарды. Ол төгілмеді, асты майда таспен өрілді. Судың күші белгілі ғой жұртқа. Су тасқыны кезінде жауаптылар жұмылып, көпірге келер қатердің алдын алу үшін барын салғанда. Алайда төтеншеліктер мен жол саласы қызметкерлері судың ағысын реттей алмай, әбігер болғаны есте. Бұл жүк көлігінің осында тұрғанына 2 аптадан асып барады. Көпірге келер қауіптің бетін қайтармақ болған мердігерлер техниканың көмегімен судың бағытын өзгертпек болыпты. Темірлан кенті маңындағы күре жолдың қатынасы үзілген бүгінде. Қазір көліктер елді мекенді айналып өтіп жатыр. Нысан іске қосылғанда уақыт үнемдеп жол қысқарған жүргізушілер қуанышымыз ұзаққа созылмады деп налиды. Осы жолды ашылды деп қуанып едік, артынша су сепкен деп басылды көңіліміз. Көпір құлап қалды дейді, бірдеңе дейді. Әлі қазір осы біз жолды темірланға сақ қойдық айтадан да бәрі. Бүгін темірлан жолдың бір осы өзіп темірлан арқылы асфальтта езіп барады. Ауыр жүк көлік көтере алмайды ғой жолды. Бетон мен жүру керек негізі. Біздің арманымыз ол ертерек бітірсе сол жолды. Тараз, Алматы, Қызылордан бар емес, жолдардың бәрі идеальный. Осы бізде осы Шымкент постоянно осындай и мынау не бар ғой Алматы ескегі мына жақтан бұрыласың ғой, сол жаққа кетіп бара жатқан жолдың бәрі андай бүдір бүдір болып кеткен, бәрі бұзылған. Енді қолайсыз, действительно қолайсыз қой, ауылдың ішінде сезін пробка, мұробка. Мына батыс Еуропа, батыс Қытай болған соң білмеймін енді. Бүгінде көпірдің ары қарайғы қызмет атқаруға жарамдылығын тексеру үшін комиссия құрылған. Жауаптылар қазір миллиондаған қаржыға салынған нысанды қалпына келтіру үшін арысы Астанаға шапқылауда. Жоба жетекшісінен телефон арқылы алынған мәліметке сүйенсек, осы айдың аяғына дейін қайта қалпына келтіру жұмыстары басталатын болады. Ол қандай жұмыстар таратып айтыңызшы өтініш. Так, ол жұмыстар жаңағы переходной плита дейді. Соны демонтажды жасап, астын таспен толтырамыз. Қайта қалпына келтіру жұмыстарына қаражат қай көзден алынады? Өзіміздің контрактор, астанды контракт, содан алынады. Толығымен қай уақытта нысан іске қосылады? Енді біз қазір оған срок беріп жатырмыз, 1 июньге дейін. Қазір қайта қалпына келтіру үшін жасалатын жұмыстардың ауқымы анықталып жатыр. Жауаптылар жөндеу жұмыстарына қажетті құрылыс материалдарда жеткілікті деп сендіреді. Ал күре жолдың қатынасы қалпына келгенше жүргізушілер елді мекен ішімен жүруге мәжбүр. Мақпар Ыспаева, Талғат Әбдінәбиев, Ербол Мақашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.